Атырау облысының экс-әкімі Бергей Рысқалиевке қатысты 73 қылмыстық істің тергеу кезеңі аяқталды. Бұл жөнінде қаржы полициясы өткізген баспасөз мәслихатында белгілі болды. 8 айға созылған тергеу барысында жиналған қылмыс материалдары 400 тонға жетіпті. Бергей Рысқалиевке 35 адамнан құралған 3 қылмыстық топ құрып, сыбайластарымен бірге пара алды, жалған кәсіпкерлік құрды, жалған құжат жасады деген айыптар тағылған. Тергеудің алдын ала мәліметі бойынша шенеунік мемлекетке 71 миллиард теңге залал келтірді. Айыпталушылардың жалпы құны 39 миллиард теңгені құрайтын 560 қозғалмайтын және қозғалатын мүлкіне тыйым салынды. Оның ішінде 4 аяқталмаған құрылыс объектілері, 68 жер учаскесі, 116 бірінші және екінші сатыдағы объектілер, яғни бұл әкімшілік ғимараттар, тұрғын үйлер, кеңселер, пәтерлер және тағы басқа объектілер, 197 көлік құралы. Бүгінде экс-әкімнің сыбайласы деген күдікпен 11 адам қамауда отыр. Олар әкімшіліктің бұрынғы аппарат жетекшісі Керімов, қаржы басқармасының бастығы Жан Теміров, сәулет пен құрылысты бақылау басқармасының бастығы Жиенбаев, тағы басқа лауазымды тұлғалар. Бергей Рысқалиевтің өзі әзірге іздеуде. Оның бар қылмысы дәлелденсе, өмір бойына бас бостандығынан айырылуы мүмкін.